Достар, қалайсыздар? Аман есенсіздер ме? Жақында жаңалық, сол көргендеріңіз болса, Игорь Ким психолог коучтың аффирмацияларын және медитацияларын бірнешеуін қазақшаға аударып дыбыстаған болатын. Ютубта бар. Қарап, пікір білдірсеңіздер болады, қуанышты боламын. Сол алғашқы тәжірибем жалпы әлемге өз біліміммен бөлісіп, пайдам тигізгім келеді және де өте әдемі шықты деп ойлаймын. Және де өз дауысымды есту өте қалай екен, таңғаларлық жағдай. Дауысым нормальный екен, бұрында біртүрлі деп ойлайтын тұғым. Сөйтіп сол тағы қандай, сол көптеген қазақша, орысша сөз тіркестерін, сөйлемдерді жазып жүремін. Пайдалы контент болсын. Және де сөздерді жаттап, бір сөйлем болса да, үш төрт сөз болса да, жаттап жүрсеңіздер болады.